Егер сіз біздің кітапхана қорындағы бай, ерекше, бірегей басылымдармен танысқыңыз келсе, біздің алып кітаптар көрмесіне келіңіз. Ертегілерде алып дәулер немесе ергежейлерді кездестіреміз. Ал біздің кітапханада ерекше алып кітаптар бар. Кітап көлемі жайлы сөз еткенде, оның мөлшері, қалыңдығы, салмағы, бет саны, ондағы бір роман сюжетінің ұзақтығы ескерілуі мүмкін. Көрмеде кітапхана қорынан алынған 50-ден астам алып кітап топтастырылды. Өткен жолы жазғанымыздай, аталған көрмеде ең бірінші кезекте өзінің көлемі жағынан қызығушылық тудыратын кітаптар орын алған. Олардың қатарында климатический атлас СССР 1960 жылы шыққан, Атлас Мира 1967 жылы жарық көрген, Агроклиматический атлас мира 1972 жылы жарық көрген, осы тәрізді түрлі түсті суретті карта, диаграмма мен кестелі алып кітаптар бар. Тағы бір көзге ерекше түсетін кітаптардың бірі Эрмитаж деп аталады. Ғимарат пен сәулет тарихынан сыр шертетін бұл басылым сарайдың құжаттық зерттеу негізінде жазылған. Ежелгі орыс тілінде жазылған Житие Александра Невского факсимильді басылымы 17-ші ғасырдың жылнамасын ашады. Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевтың өмірі мен биографиясы арқылы Қазақстан дамуының тарихи жылнамасы үш тілде қазақ, орыс, ағылшын тілінде тарихи фотожылнамада көрсетілген. Иммануэль Канттың «Метафизические начала естествознания» басылымында айтпай кетуге болмайды. Ұлы неміс ойшылының туындысы Владимир Соловьев айтып өткендей философиялық критицизмнің негізін қалады. 1746 жылғы басылым 170 беттен тұрады. Осындай форматта 1244 беттен тұратын Александр Сергеевич Пушкиннің «Поэзия, драматургия, проза в одном томе» кітабы да осы көрмеден орын алған. Еліміздің алуан түрлі, әсем де бай табиғатын көрсететін басылымның бірі «Страна цветных горизонтов» фотоальбомы. Альбомға ұлттық саябақтар, табиғи қорықтар мен Қазақстанның әдемі жерлері енді. Кітапханаға келіңіздер, көріңіздер, барлығы да сіздер үшін.